армысыздар, көрермен, тыңдарман қауымдар. Мына бүгінгі бір жаңа тақырыбымыз осы әлі осы мына ата жолындағы мына аққу сұңқарлар менен қазіргі осы бүгінгі бұрынғы жағдай мен бүгінгі жағдайдың енді болашағы қандай болады деген сияқты осы тақырыптарды қозғау керек. Сондықтан мына келіп отқан аққу кісі біз біраз хабарласып, кезінде ауылменен ашылған, сол кезіндегі осы бата беру, халықты жетелеу, әйтеуір дәретке үйрету деген сияқты алғашқы осы бірінен бірі үйренген амалдарды орындап, бірақ енді кейіннен енді қазір енді көп қой, бұны өздері қыспаққа түсіп жатыр, жаңағы жалпы халықтың өзіндегі халықтың арасында сұраныс көп. Біз енді ата жолына барамыз. Аққулардың айтатын баяғы сол, тек мына келетіндер, сендер мынау жүрген қасиеттің қыспағы, ойларың қаралып болып кеткен, қаралып шығару керек, оны не істеу керек, зиратқа бару керек деген сияқты не да. Басқа енді осындай сауалдар көбейіп жатыр. Ең соңы оны қалай шығарамыз, қалай не қыламыз, сондай нелер сол аққулар бізге түсіндірмей ме деп. Енді ол соғындықтан біз енді көбінісі айтып жатырмыз, әуелі сендер оны білу үшін, соны меңгеру үшін сендер әуелі осы мына біз қазір ғылым мектебі дейді, аққуларды қайтадан дайындайтын ақылдың кезіндегі қайтадан құран дінінде жалғанатын, алланың хикметіне жолығатын, сонымен бірге мына шындықты келтіретін, яғни алладан берген шындықтарды кім арқылы осы қазір осы біздің аққу сұңқарларымыз арқылы сол шындық жерге осы біздің халықтың арасында таралған сайын сонда халықтың арасында рухани ояну, жаңғыру болады. Онымен бірге әрбір алланың сөзімен бірге оның амал іс әрекеті қоса жүреді. Мінекей сондықтан мен қазір мына бақыткүл осы аққуымыздың өзінен сұрайық. Сіз енді қай уақытта ашылып едіңіз? 2004 жылы ноябрь айында ашылған, 17 ноябрь. Енді қазір қай ордан ұстап отырсыз сонда? Менің ордам Сыпатай батыр атаның ордасы, сосын Абылай хан атаның ордасы. Енді осы уақытқа дейін оны айтпай ақ қояйын, әйтеуір халыққа әйтеуір амал жасадыңдар, қызмет қылдыңдар. Енді осы жерге келгеннен кейін біздің қойған тәртібімізбенен сендердің өздерің осы білгендерің арасында не айырмашылықты байқадың? Соны айтшы әуелі, осыдан бастайық. Енді біз барып осылай жолға келіп қиналып неткеннен кейін өзі негізінде менің балам кішкентай ауырған, соның бір несімен себебімен осындай Түркістанға барып сол жерде бізге бата алып өткен кеткен өмірімізді айтып, содан осындай қасиеттерің бар, сол қасиеттің ұстамағандықтан алладан келген сын өздеріңе деп енді осындай деп түсіндіргеннен кейін осы қасиетімізді ұстап ағылдың алдына барып мөрін алдық, ағамыздың алдынан өттік. Енді ол бір құдіретті сезінгендей болдық сол кезде. Көзімізден жарқ етіп бір көп нәрседен арылып дәретімізді біліп кәлимамызды айтып бісміләмізбен кәлимамызды айтып тілімізге дәретімізді алып бес уақыт намазға жығылдық. Енді ол да бір алланың құдіреті шығар, жай бармаған шығармыз. Сондықтан да сол балам айығып қазір балам құдайға шүкір үлкен азамат болды. Содан осы жолда жүріп біраз енді айтамын, еңбек етпедіміз демеймін, еңбек еттік біраз, бірақ осы бір не бір сынақтардан өттік, соның несімен бір какой-то уақытта шын доғардық бәрінде. Батаны да. Сол тоқырау қай уақыттарынан басталды? Неше жылдан бері? Бір 3 жылдан бері басталды. Өткен себебі, оның себебі не болды? Батаны доғардыңдар, не қылдыңдар? Енді білмеймін, халық келмеді емес, ермеді емес, ерді, көздері жетті талай. Қаншама бала көтере алмағандар рас балалы болды. Қаншама ішіп неткендер арақтарын қойып, тура жолын тауып, жұмысқа кенеліп, қаншама ондайларды көрдік, құдіретін сезді келіп. Бірақ бір осы 3 жыл бұрын енді бір бар ғой, мен 3 жыл бұрын енді менің как раз 9 жылдық сынақтан өтем деген кезімде бір үлкен сын болды. Анамнан айырылдым. Маған енді одан үлкен сын жоқ сияқты. Осындай уақытын келгенде анамнан, жақын адамымнан айырылу маған қатты ауыр тиді. Сол кезде өзім бір түрлі 3 жыл емес 5 жыл бұрын даже. Сол кезде мен өзім қатты сарғайымға салынып бір түрлі тұңғиыққа батып кеттім. Енді қазір мен оны түсіндіріп кетейін. Өзің бәрін бұл тоқырауға түсудің бұның бәрі осы кезінде айтып мен алдың кезінде осындай асылдан шынықшыны халық ерді, кереметтер болды. Оның бәрін қазір енді оны
қазір қанша болсын мынау масхабшылардың бәрін жоққа шығара алмаймын, ол қалғанын жоққа шығара алмайды. Шығара алмайды. Иә, нығметке жетті, қаншама адам көзі ашылды, рухани оянды деген сол. Соған жетті, бірақ оның өзінен өзі тоқырап тоқтады, енді қарап отырсаң сонымен бірге сіздер де тоқтадыңыздар. Оны сезіңіздер қазір, отбастарыңызда қиындықтар болсын, бұлар бастады. Келе берді. Міне бұның бәрі неден енді? Бұл бізге енді халыққа осы ақылдарға түсіндірудің, бұл енді амалмен түсіндірудің, сізге мен осындай өтініш айтып, мына халық алдында осы бір өзіңіз туралы айтып отқан себебінің өзі, мәнінде қазір сіз осында келдіңіз, сіз келген кезде дұрыс аққуларға тән қазіргі бұл жалпы әйелдердің дәретіңіз бар, басыңызда орамалыңыз бар, көйлегіңіз бар, неңіз бар. Бірақ ол аққулы қағида емес, көрдіңіз ба? Қазір енді мойныңыз жаттыңыз, неғыз, мына бүкіл қол білек бәрі жабылды, етекті ұзарттыңыз, аяққа мәс кидіңіз, бұл кәдімгі бірінші ғана қадам мінекей. Осы аққулықтың киіміне өлі, киімінен басталады да. Бұл не, мына адам өзінен шығатын мына өрістерді тұншықтыру. Себебі қазір сендерде жүректерің жабылып қалған жоқ, үн келмейді табаннан. Сол табаннан бастап үнді тазарту керек. Сол үн келгенде жүрекке жалғану керек, бауыр арқылы, мына бауырдан тамыры бар, соны жүрекке жалғану керек. Сол мына нұр жердің үнін, Алла тағаладан келетін жер ананың рухын сендер ести бастасыңдар, үніп келе бастайды. Мына осы міне кәдімгі қамшымен тазартып жүріп жатыр. Үш күн болды ғой. Енді осы соңына дейін қазір не оқығаннан кейін бұл қазір түрін, қазір өзіңіз түріңіз мынандай, ертең сіздің түріңізге қарап тұрған жұрт таңқалатын болады. Енді сонымен бірге үн де келетін болады. Үн келгеннен кейін онымен бірге Алланың хикметі қоса келеді. Сонымен бірге айтқан сөзіңіз пәтуа болады, жұрт халыққа дерегіңіз дұрыс болады. Сондан бастап мінекей аққулық деген осы мына Құранға жалғанудан басталады. Осы мінекей қазір сіздің жасыңыз да бәрі де ыңғайлы келіп тұр. Осыны біз енді халыққа осыны дәлелдегіміз керек. Халыққа осы мына көбісі қазір шақырылып жатыр, айтылып жатыр, бірақ күмәнданады, не болатынын артына сенбейді. Осы сіздер арқылы бір әйтеуір сауал жасасаңыз, біз енді көрсетейік. Осы қазір міне бүгін сізден бір сұхбат алып мына Айболат не отыр ғой, енді Айболатқа осы енді өтініш, осы сіздің еміңіз біткеннен кейін әрі қарай енді Айболаттан сізден сұрасын, не сездіңіз, қандай жағдайда болды? Түсінікті. Сіз қазір деген негізі ауырып больницаға баратын болдыңыз ба, қалай болды? Мен негізінде осы үш айдан бері айналдырып ауырып больницада жүрдім. Ұшын почка деді, давление деді, сосын как климаксное состояние деді, қазір уақыт сондай, сізде климакс содан осындай құбылыстар бар деді. Одан кардиолог жүрегіңіз ауырады екен, жүректен деді. Содан сосын мен бірақ өзім сезіндім. Ештеңе андай дұрыс диагноз қойылмады, неше түрлі диагноз бастатты, аяқталмады. Бірақ мен өзім, мен Құдайға шүкір енді бар ғой, все равно қанша дегенмен өзімнің сезімім бар ғой ішкі дүниедегі. Сол өзімнің сезімімен мен білдім, маған бір какой-то тазалық керек рухани. Менің әлі әлсіредім, мен рухым төмен, духым төмен деді кішкене, рухым нетті. Маған сондай рухани күш алу керек бір. Маған қайтадан мынау қасиетімді тастауға болмайды, ұстау керек. Мен сол кезде ғана, мен өзім бұрын білетінім, мен бұрын қасиетімді ұстап, енді адамдарымды сипап, үшкіріп келгенде, неткенде мен жеңіл жүретінмін, ұшып жүретінмін. Мен ауру дегенді білмейтінмін, қай жерім ауыратынын да білмейтінмін өзім. Сонда жеңіл жүріп, сонда жұрттар маған айтады, осы сен ауырмай шығарсың деп. Неге ауырмаймын? Ауырамыз, бізде тастан жаратылған жоқпыз, адамбыз деп, ет пен теріден жаратылған. Енді мынау осы соңғы жылдары, осы үш айда особенно мен қатты айналдырып жүрді. Міне осы деген не? Мен өзім түсіндім, бұл аруақтың қыспағы. Маған бір рухани тазалық керек, тазарлық. Қыспақ енді қаяқтан түсіп отыр? Осындай қазір мына емшілер бәрі осындай мен айналысады деген көп қой, енді шүкір ет дейді. Ол енді қандай нәрсе болсын Құран менен пайдаланғаннан кейін қуат алмаса болады. Бірақ сол қуатты, сол қуатты адам өзі қорыта ала ма, соны өзі жаға ала ма, оған енді соған әруақ жалғана ма, әлде де тек жұрттың мына қарал жындар алқымына, қазір көп жағдайда осындай жындар алқы атқарылып жатыр да, соның мінекей нәтижесі, бұл кісіде ешқандай ауру жоқ, бірақ жұрттың ауруын жинап алған денесіне. Жаңағы жүректегі, бүйректегі тұрған осы жанған қара қуаттар, яғни оны тазарып, өзі шығару тәсілін білмеген. Осының бәрі мына, егер де Құранның үні келіп тұратын болса, адамына қандай кірген нәрсенің бәрі өзіне өзі ол өмір сүре алмайды, жанып кетіп отыр. Біз қазір басты мақсатымыз осы, мына емнен өткеннен кейін бұл кісідегі 50-60% мына соның бәрі қара қуатын жанып кетеді. Ал енді ар жағындағы, енді ар жағындағы дей болса, тағы екінші үшінші күн өткеннен кейін тағы да құдай қаласа болса түсіріп көресіздер, бұл кезде ол кісі ешқандай ауруын баяғыдан да әлі жоғарғы дәрежеге
Айтам, мына ауылдың кезіндегі сол хикметке жалғанады, қалып тани бастайтын болады. Осы қазір осы біз енді кез келген мына аққуларымыз арқылы осы жалғанған кім мүмкін Москвада болсын, қандай жер болсын, аты жөнімен несін сырқат берсін қояды ғой. Міне бұл кісі де соған жалғанады. Бұл кісі не? Қазір ондай жоқ. Сіз енді анализ тапсырдыңыз ба? Тапсырған ауылда. Сонда деген біраз не жаңағы аурулар шығып жатыр анализ бойынша. Не жаңағы докторлар біздің. Иә. Енді осы жаңағы ағаның бір емші шипасына өткеннен кейін барып анализ тапсырып көріңізші. Сол анализді айтыңыз. Хабарлаңыз дейді, иә. Онда түрейік. Дұрыс ол. Өткен деген жаңағы адамдарға жеткізе білу керек те. Біздер деген жаңағы екі адам сөйлегеннен гөрі жаңағы ауырған адамның алдына түсіріп, сол емнен өткеннен кейін тағы түсіру керек те. Міне осы енді осы қазір. Енді қазір енді осы қазір мына осы кішкентай уақыт қой міне. Бұл енді қамшына өрісін тазарту ғой. Осы уақытта ертең 4-5 күн ғой, 5-6. 4-5 күннен көп болса бір барыптағы жетпейді. Сонан осы аптаның ішінде 4-5 күннің ішінің өзінде де көп өзгерістер болады да. Адам өрісінен шыққаннан сол кезде өзінен сұрау керек. Қандай мінекей енді бұрын келген уақытың қандай, қазіргі мына қазіргі уақытың қандай, қалай нәрсені, не нәрсені сезінесің деп. Сонан кейін енді ол енді ол ем жалғасады, бір айға жалғасады. Бір айда екінші ем басталу керек тезірек. Сол мына адамда сапыра емес, үш қысқылды, үш теңдік қысқылдан теңдігінен алдым. Сон бір айдан кейін не болсам, өзі өзгеше болады. Сосын екінші қамшыны екінші дені өткеннен емнен кейін тіптен басқа шығады. Үшіншіден өткеннен кейін сонда ол ал Құранмен жалғаннан кейін енді тағы бір несі қазіргі жағдайда мына батаны енді терістеп жатыр ғой енді. Қалай тексеретінін білмейді де, ғылымдық несі жоқ. Ол бар. Қазір осы мінекей Құранмен жалғаймыз. Кез келген осы Құранмен жалғанған аққулар келген сөзді бірін-бірін тексеріп отырады да. Кәдімгі магнитофон сияқты да үнгі. Оны сен де тыңдап отырасың, дұрыс қалай сөзді салыстырып, қай сөзді дұрыс айта алмай қалды, қай сөзді басқаша жеткізді деген сен. Әр адам өзінің сөздік қоры болады ғой. Бұл сондай бір құдірет болады. Қанша мысалы 10 аққу болса, 10 аққу бірін-бірін тыңдап отыру керек та, біліп отыру керек. Сонда мында мінекей Құдайдың әділеттілігі деген, мына бата деген дегенің осы ақиқат осымен тексеріледі. Сосын болған ертең орыс болсын, неміс болсын, қандай халықты ашып, ол халықта біздердің күні осы мына біздің қазақта осы құдіретті Құдайдың несін жеткізуге болады. Міне біздің қазір шырылдардың қалай да бұрынғы ағылдың бар кезіндегі нәрсені қоғайттан орнына қоймай, біз әрі қарай дамымаймыз. Мінекей. Сондықтан қазіргі біздің осы жасап жатқан бүкіл мына рухани жаңғыру бәрі айналып келгенде бұрынғы біздің ата бабаларымыздың меңгерген дәрежесін орнына қоймай, ар ұятымызды өмір салтымыз қоймай, біз әр қадамдан бір қадамда қозғалмаймыз. Бұның бәрі жалған болады деп, мейлі қанша білімді болайық, өнерді болайық, барлығы біз жаңағы алға жылжу үшін әуел бұрынғы ескілердегі бізге керекті жақсы аманат мирастарының бәрін біз орнына қоюымыз керек. Сонан кейін бар, әрі қарай енді оны дамыту басталады. Яғни біз қазір мына аққусын қарауыз бұрын ағылдың кезіндегі екі белгімен ашылған, енді жеті белгімен болу керек, жеті көп қой бәрі жеті. Екі белгімен Құран үніне жалғанады, жетімге жалғанады, сонан кейін барып біз енді бұдан әрі қарай даму сатысына жолын түсеміз. Яғни ағылдың кезіндегі хикметтерден де жоғары хикметтерге жететін біз дайындауымыз керек. Қазақтың осы қасиетті ұлғыздарын. Сонымен біз енді әлемге танымал боламыз. Себебі сол келген үнмен байланысты қазақ халқына қазір берекет келеді, хикмет келеді, жұрт рухани ойысынан ояна бастайды. Мына аяндар деген өзі мысалы бір адам аянға жалғанша 10 адамға Алла Тағала соның несін жалап қояды. Әмин, солай болсын. Соған біз жетуіміз керек.